Тәуелсіздік күні қарсаңында Қазақстан-Қытай магистральдық газ құбырының жаңа нөмірі 3-ші компрессорлық станциясы іске қосылды. Бұл С тармағының бойына жоспарланған 8 станцияның бірі. Нысан Жамбыл облысындағы Айша-Бибі елді мекенінің маңында орналасқан. Газ құбыры жаңа орталық есебінен қуатын ұлғайтты. Жаңа нысан бүгін салтанатты түрде іске қосылып, алғаш рет түймесі басылды. Салтанатты рәсім станция мен Астанадағы диспетчерлік орталық арасында онлайн режимде өтті. Жалпы жоба алғаш рет іске қосылған 2008 жылдан бері құбыр бойымен 200 миллиард текше метр газ айдалған. Жоспарланған барлық станция іске қосылса, магистральдың қуаттылығы бір жылда 55 миллиард текше метрге жетеді. Бейнеу, Базой, Шымкент магистральдық газ құбырлы қосылғалы бері біз өз-өзімізді газбен қамтып, одан артылған газды экспорттауға жағдайымыз бар. Сол себептен Жамбыл облысының өзінде 377 елді мекеннің 50% газдандырылған. Құрылыс жұмыстары биылғы жылдың маусым айында аяқталған. Станцияда 3 компрессорлық орталық бар. Нысан соңғы заманауи газ өткізу құрылғыларымен жабдықталған. Құбыр тек оңтүстік тұрғындарына ғана емес, елге де өте тиімді болып отыр. Бұл егемендігімізге, елдің тұрмысына өте маңызды нәрсе. Бүгінгі суықтың өзінде, мысалы, оңтүстікті ғана газбен қамтамасыз етіп қана қоймай, біраз газымыз Қытайға экспорттанып отыр. Оның бәрі жергілікті бюджетке, республикалық бюджетке, Қазмұнайгазға, Қазтрансгазға жаңағы дополнительный доход. Жаңа станция 100-ден астам адамды тұрақты жұмыспен қамтиды. Қазіргі уақытта тағы 2 орталықтың құрылысы жүріп жатыр. Жоспар бойынша келер жылы жұмысын бастайды. Содан кейін 4 елдің аумағынан өтетін магистраль толық қуаттылығына енеді. Оңғар Алпысбайұлы, Азамат Кәкенов, Қазақстан ұлттық телеарнасы.